Беляндра Василий Яковлевич, Кеңес одағының батыры, 1914 жылы 5 қаңтарда Қостанай облысының қазіргі Қостанай ауданының Достовская ауылында шаруа отбасында дүниеге келген. 1930 жылдан бастап Қырғыз елінің Кеминский ауданының Боролдай ауылында тұрды. Бастауыш білім алған ұста және комбайншы болып жұмыс істеді. Қызыл армия қатарына 1941 жылы тамыз айында қосылды. 1941 жылдың қыркүйегінен Ұлы Отан соғысының қатысушысы. Сталинград жанындағы шайқаста жараланды. 1943 жылы кіші лейтенанттар курсын тәмамдады. 1944 жылы Кеңес одағы коммунистік, бүкіл одақтық коммунистік партиясының мүшесі. Ленин орденімен, Қызыл ту, Александр Невский, Отан соғысының бірінші дәрежелі орденімен, 2 Қызыл жұлдыз ордендерімен марапатталды. 1945 жылы лейтенант Василий Яковлевич Беляндра жеңіс парадына қатыса алды. Қырғыз Кеңестік социалистік республикасының Кеминский ауданының Боралдай ауылдық кеңесінің Киров атындағы колхозға қайтып оралды. Машина тракторлық станциясында механик болып жұмыс істеді. 1967 жылдың 22 сәуірде кей мәліметтерге сүйенсек 12 наурызда қайтыс болды. Батыр есімі Быстровка ауылындағы Қырғыз және Боралдай ауылындағы көшелерге берілді. Бишкек қаласында Даңқ аллеясында жерлесіміздің мүсіні орнатылды.